Армысыздар, эфирде ғылым жолы бағдарламасы. Ғылымда қатерлі ісік жасушаларына қарсы қатерлі ісіктің алдын алу тәсілдері туралы химия ғылымдарының доктор Диас Мырза Қожамен бірге талқылайтын боламыз. Армысыздар, біз бүгін ас содасы туралы және қатерлі ісікке қарсы агент B17 дәрумені жайлы сөз қозғаймыз. Ас содасы әрбір үйде бар. Осын тақтың көмегімен тұрмыстағы және денсаулықтың мәселесін шешуге болады. Доктор Диас, ас содасының қатерлі ісікке қатысы жайында айтпас бұрын бұл затты қалай және қайда қолдануға болатын туралы пайдалы кеңесті назарларыңызға ұсынамын. Ас содасы әрбір үй шаруасында әйелдің сөресінен табылатын зат. Бұл өнім тек ас әзірлеуді ғана емес, тұрмыста да кеңінен қолданылады. Соданың көмегімен дақты кетіріп, майды ерітіп, тіпті тісті де ағарта аламыз. Суда жүзетін спортшылар ас содасын допинг ретінде пайдаланады екен. Өйткені сода ағзадағы pH деңгейін арттырып, сәйкесінше спортшының бұлшық еттері өндіретін сүт қышқылының кемуіне алып келеді. Осылайша сода дене бітімін бір қалыпта ұстап, толағайдың бәйгеден оза шабуына септігін тигізеді. Көптеген түрлі түсті қарындаштар бірнеше элементтен тұрады. Оның құрамында сода да бар. Бұл зат элементтердің басын біріктіріп, қарындаштың сапасын арттыруға ықпал етеді. Сода тіпті адамның қан құрамында бар болып шықты. Соның арқасында қанның дәмі тұзды келеді. Одан қалды, ас содасын тоңазытқышпен, қоқыс жәшігіне салу арқылы жағымсыз иістен арыласыз. Содадан жасалған ерінді маса шаққан жердің қышуын басады. Сондықтан адамдардың басым бөлігінің терісі сезімтал келетіндіктен, үйде ас содасын ұстауға кеңес беремін. Сода ас бөлмеге қажетті дүниелердің бірі. Бұл ғана емес, дәл осы зат ағзадағы ауыр металдарды сыртқа шығаруға көмектеседі. Бұдан өзге соданы стоматит пен суық тиюде, жеңіл күйік шалғанда қолдануға да болады. Доктор Диас, барлығын рет-ретімен айтыңызшы, соданың химиялық әсері ағзаға қалай әсер етеді? Бикарбонат натридің ағзаға әсері көп қырлы және көп факторлы. Тағы бір тұсы ол ағзадағы сүт қышқылының деңгейін төмендетеді. Адам баласы күйзеліске ұшыраған кезде, немесе физикалық тұрғыдан шаршағанда, сондай-ақ әйелдерге тән мәселелер туындағанда ағзадан сүт қышқылы бөлініп шығады. Сүт қышқылы глюкозаның ыдырауы есебінде жүретін үдеріс. Ал егер сүт қышқылының мөлшері қан құрамында белгіленген нормадан асып кететін болса, ағза лактатацидозға ұшырай бастайды. Ол pH-тің деңгейін төмендетіп, денсаулыққа қауіп төндіреді. Сүт қышқылы ағзадағы күйзеліс іспетті. Сондықтан бұл химиялық затты ағзадан көп мөлшерде шығару қажет. Десек те, әр адамның ағзасы сүт қышқылын денеден өзі бөліп шығарып тастайды. Бірақ физикалық тұрғыдан көп шынығатын болсаңыз, дұрыс тамақтанмаған жағдайда, сондай-ақ зиянды диета, ағзада түрлі гормоналды өзгерістер орын алған кезде ас содасын қолдануға болады. Соданы қандай емдік шаралар кезінде қолдануға кеңес бересіз? Соданы үш нұсқада қолдануға болады. Біріншісі, ең дұрысы, ол ваннаға салып шомылуы. Бар болғаны шым-шым суға 3 ас қасық сода саламыз. Есіңізде ме, біз сабындар туралы бір бағдарлама жасаған едік. Сонда талават натрий туралы айтқанмын. Шошқаның майы 28 секундтың ішінде адам терісі арқылы ағзаға өтеді. Ал біз оны ауыз арқылы тұтынсақ, онда 3 сағаттың көлемінде май ағзамызбен бір тұтас дүниеге айналады. Сол сияқты ваннаға толтырылған жылы суға 3 ас қасық көлемінде сода салып судың ішінде 15 минуттай жатамыз. Бұл өз кезегінде токсиндермен күрес болып табылады. Және осы уақыт аралығында ағзамызға сіңіп үлгереді. Ал екінші нұсқасы ауыз қуысы арқылы тұтыну. Ол үшін біз стақан таза суға жарты шай қасық соданы араластырып ішуге болады. Бұл да жақсы тәсілдің бірі. Ал үшінші тәсіл, мұны енді барлық стоматологтар пациенттеріне жиі айтып отырады. Ас содасы мен тұзды жылы суға араластырып, ауыз қуысы мен тамақты шаюға болады. Бұл микробтарды өлтіріп қана қоймай, ағзамызға сіңеді. Ас содасын қатерлі ісік ауруларына қарсы қолдану бірі терапия деп білсе, бірі басқалардың сандырағы деп біледі. Доктор Диас, медицина ғылымы әзірге дәлел деп көрмеген бұл тәсілге қаншалықты сенуге болады? Менің ойымша сенім артуға болатын сияқты. Бұл қауіпсіз әрі қол жетімді әдіс. Және құны да арзан. Ағзаны токсиндерден арылтып, қатерлі ісік ауруларының алдын алуға болады. Мен ас содасының арқасында қатерлі ісік ауруынан айығып кетуге болады деп айта алмаймын. Бірақ осы заттың көмегімен оның алдын алуға болады.
Дәстүрлі медицина содасын қатерлі ісік ауруына қарсы дәрі деп әзірге мойындаған жоқ. Тіпті Тулиос Манчинидің қатерлі ісікті емдеу тәсілі сынға ұшырады. Бұл туралы бірнеше секундтардан кейін әңгімелейтін боламыз. Қатерлі ісік дегеніміз ағзада өскен қышыма, яғни кең таралған грибок деп, онкология мен метаболикалық ауытқушылық бойынша сарапшы Тулио Симончини айтқан болатын. Адам иммунитеті әлсіз болса, онымен күресе алмайды. Бөтен ағзаның өсуіне тосқауыл жасап, жолын бөгеу мүмкін емес, сондықтан өзге дене өсуін үдете түседі. Тулио Симончинидің жаңалықтары туралы айтып беріңізші. Біз қатерлі ісік аурумен күрес жайында айтатын болсақ, осы аурумен ауыратын көптеген адамдар ісік пайда болуын түрлі себептермен түсіндіреді. Тулио Мырза онко ауруларға қарсы жаңа идея ойлап тапты. Мұны бұған дейін ешбір ғалым айтпаған. Егер оның зерттеуі расталса, онда ағзаға жармаса өскен қатерлі жасушаларды сода терапиясы арқылы жоюға болады делінген. Дәрігердің зерттеу жұмыстары рас болса, онда сода шын мәнде ісікке қарсы ем бола алады. Менің ойымша, бикарбонат натрийді жоғарыда айтылған үш тәсіл бойынша қолдану бұл профилактикалық шаралар болып табылады. Итальяндық дәрігер қатерлі ісікті емдеудің қандай әдісін ұсынды? Тулио қарапайым сода ерітіндісі аппликациясының ісікті алдын алатынын айтады. Оған осындай дертке шалдыққан шенділердің бірі келіп ем қабылдаған. Сонда ол тікелей көрсетілім арқылы адамның ішегіне арнайы зонд жіберіп, сода ерітіндісімен емдеу шарасын жүргізген. Сол сәтте эндоскоп арқылы қатерлі ісіктің көлемі кішірейгенін көріпті. Бірнеше сағаттың ішінде болған жайт. Жалпы колоноскопия шаралары 2-ден 4 сағатқа дейін жүретін үдеріс. Мысалы, медицинада табылған ісікті кесіп алып тастайтын болса, Тулио сода ертіндісі арқылы бөгде өскінді жуып, оны мүлдем жойған ешбір физикалық отасыз ақ. Сонда қазіргі таңда біз бұл әдісті неге қолданбаймыз? Менің жеке пікірім бойынша, бұл әдіс екі жағдайда тиімсіз. Біріншіде, ол барлық уақытта тиімді емес, және кез келген адамның дертіне шипа бола бермейді. Ал екінші жағдайда онкоға қарсы ұсынылған өзге ғалымдардың өнертабыстарын жоққа шығаруы мүмкін. Бұл үлкен индустрияның жұмысын тоқтатады. Өздеріңіз білесіздер, сода бар жоғы 100 теңге ғана тұрады. Алайда сапасына да көңіл бөлген жөн. Сапалы ас соданы кез келген дүкеннен табу қиын. Әсіресе соданың құрамында алюминий металы болмау керек. Бірнеше секундтардан кейін біз соңғы 10 жылдықта ойлап табылған дәрумендер жайлы әңгімелейтін боламыз. B17 дәрумені, немесе өзге атауы амигдалин. 21-ші ғасырда бадам дәні немесе бадам дәнінен таза күйінде бөлініп алынған. Толығырақ келесі сюжетте. Амигдалин адам ағзасындағы қатерлі ісіктің физиологиялық үдерісіне мүмкіндігінше тосқауыл қоятын көрінеді. Осы жаңалық төңірегінде ғылым мен онкоғылым әлемінде қызу пікірталастар әлі жүріп жатыр. 20-шы ғасырдың ортасына қарай ғалымдардың зерттеу жұмыстарының нәтижесі бойынша онко ауруларын зерделеу барысында қатерлі ісік ауруына B17 дәрумені қарсы әсер еткен. Көптеген ғалымдар бұл дәруменді жеке дара зерттеуге тырысты. B17 ол қатерлі дертке қарсы дәрі деген ақпар жер-жерге тарай бастады. Дәстүрлі емес медицинаны ұстанғандар мен жазылып кетуден үмітін үзбеген науқас адамдар B17 дәрумені қолдай кетті. Алайда ғалымдар зерттей келе B17 дәрумен дертке қарсы қолдану керек деп айтудан аулақ болды. Дәруменнің пайдасы үлкен сауал тудырғандықтан ақыштың тағам мен дәрілер сапасын қадағалаушы санитар дәрігерлері құрамында амигдалині бар препаратты ауқымды түрде зерттей бастады. Бұл жұмысқа Американың қатерлі ісік аурулар ұлттық институтының мамандары да қызығушылық танытқан. Алайда соңғы жүргізілген зерттеу жұмыстары B17 дәрумені сырқатты емдеуде оң әсерін көрсетпеген. Сондықтан жоғарыда аталған мекеме амигдалині бар препараттарды қолдануға тыйым салды. Сондай ақ ақыштың ұлттық фармацевтикалық компаниялар медициналық құрылымдармен бірігіп, азық-түлік және дәрілік заттардың сапасын қадағалаушы санитарлық басқармасына B17 дәруменін қолдануға қатаң түрде тыйым салған. Доктор Диас, қатерлі ісікке қарсы тағы бір агент осылайша мақұлданбапты, тіпті мұны қауіпті деп санаған. Осы жөнде сіз не айтасыз? 1959 жылы Калифорния штатында екі дәрігер осы антидәруменге зерттеу жүргізеді. Бүгінде көптеген мамандар сол ғылыми жұмысты негізге алады. Олар сырқатқа B17 тек бір-ақ рет, онда басқа химиялық заттармен араластыра отырып еккен.
Әрине, дәруменнің мұндай азғана мөлшерінен науқас бірден оңалып кетпейді. Ал оң нәтиже алу үшін оны бірнеше рет және ұзақ мерзім қабылдау керек пе деп ойлаймын. Бұл бір. Ал екіншіден ең қызықты айғақ. B17-ге зерттеу жүргізген дәл осы. Америка дәрігері бір қорап темекіні шегіп өкпе қатерлі ісігінен арылуға болады деген ғылыми жаңалығын айтады. Меніңше мұндай зерттеуге сенуге болмайтын сияқты. Тек теория ғана емес, тәжірибе жүзінде расталып, медициналық тұрғыдан зерттелген, өмірдің өзі дәлелдеп берген B17 дәрумені онко аурулардың алдын алады деген зерттеуге сенім артуға болатын сияқты. B17 дәрумені немесе амигдалин алғаш рет 19-шы ғасырда синтезделген болатын. Лабораториялық жағдайда химиялық затты тек 1952 жылы алуға мүмкіндік болды. 3000 жыл бұрын өмір сүрген Қытай емшілері амигдалиннің ағзаға әсерін білген. Қытайлық емшілер науқастарға құрамы амигдалинге бай ащы бадам дәнін жеуге кеңес берген. Бұл дәруменнің құрылысы жайында айтып беріңізші. Химиялық тұрғыдан ағзаға әсері қандай? Дәруменге қатысты емес, екі нәрсені атап өтейін. Оңтүстік Қазақстан облысында бадам деген көл бар. Мендальдің қазақшасы бадам. Осы өңірде тұрып жатқан халық бадам өсірген. Сондықтан қыз балаға арналған есімдердің ішінде ең әдемісі бадам. Гүл бадам деп есептелген. Екіншісі ол жүктілікті анықтау тесті. Ағзадан энзим бөлінген кезде әйелдің ағзасында трофобласт қалыптасып жатқанын білдіреді. Бластоцит кезіндегі жатырдағы сүтқоректі ұрықтың сыртқы жасушасы. Ол ұрық пен ана организмін жалғайды. Жатыр қабырғасы мен ұрық жолдастың имплантациясына қатысады. B17 дәрумені туралы айтар болсақ, жүктілікті анықтау тесті арқылы ерлерде өзінің онко ауруға шалдықпағанын біле алады. Осы теория бойынша трофобласт энзимдері онкологиялық жасушалармен бірге бөліп шығарады. Сондықтан әйелдің аяғы ауыр болмаса, сол сияқты табиғатынан еркектер де бала көтере алмайтын етіп жаралған. Осы тұста жүктілік тестінің көрсеткіші «я» деген қорытынды берсе, онкологиялық үдеріс басталғанын білдіреді. Онкологиялық жасушалар өсіп бастағанда оның қасына протеиндар шоғырланып алады. Протеин химиялық тұрғыдан негативпен қуатталған. Біздің қанымызда лейкоциттер, былайша айтқанда ақ қан түйіршіктер бар. Олар онкологиялық жасушалардың қасына бара алмайды, өйткені лейкоциттер де теріс зарядты. Ал теріс зарядтар бір-бірін тебеді. Сол себепті протеиннің жасушаларына ақ қан түйіршіктері тек B17 дәрумен арқылы ғана ене алады. Бұл сахарозаның екі молекуласы және бензальдегид пен цианидтің бір молекуласы. Олар өзара байланысқан, уытты заттар емес. Егер оны аспиринмен салыстырар болсақ, онда аспириннің уытты мөлшері B17-ден 20 есе жоғары. Сондықтан дозасы артып кетуі екі талай. Ал сау ағзалар құрамында протеин мен энзимі жоқ және оң зарядталған. Сондықтан B17 молекулалары қан құрамында онкологиялық жасушаларды тауып алып электрохимиялық реакцияға түседі. Көбі оның құрамында цианид бар деп қорқады. Көгерткіш қышқыл мен тұз цианидтері уыты жоғары заттардың қатарына жатады және улайтын элемент. Көгерткіш қышқыл бұл жеңіл сұйық зат, сонымен қатар иісі ащы бадамға ұқсайды. Ал цианид безальдегидпен байланыста болғанды оның қауіптілігі жоғарғы емес, жан уы да төмен. Ал мұнда бензальдегид те бар, және цианид те бар. Осылайша бірнеше химиялық реакция жүріп жасушаларды жоюға қабілет артады. Оның ағзаға әсіресе сау жасушаларға қандай да бір әсері жоқ па? Жоқ, сау ағза оңтайлы нәтиже көрсетеді, ал ауру жасушаға жағымсыз әсер көрсетеді. Бұл жерде коллективті ықпал етеді, десек те сау ағзада да энзим жасушалары бар. Олар трипсин деп аталады. Олар сондай-ақ кері реакцияға бейім. Былайша айтқанда бензальдегид цианидпен және қантпен араласа отырып, кері реакция жүретін болады. Бұл біздің ағзамызға еш қауіпті емес. Жер бетінде түрлі ұлт бар. Олар белгілі бір аумақты алып жатыр және өздерінің дәстүріне сай тұтынатын тағамдары да болады. Ең қызығы сол халықтар қатерлі ісік ауруынан аман. Олар Орталық Азия аумағында Ауғанстан, Тәжікстан, Пәкістан аумағында шоғырланған. Мен тіпті Тәжікстанда болып, жергілікті халықтың арасында зерттеу жүргіздім. Сонымен қатар эскимостарда онко ауруына сирек шалдығады. Себебі бұл елдер B17 дәрумен көп тұтынады. Эскимостар бұл дәруменді етпен шөп шалаңнан алса, Ауғанстан, Пәкістан халықтары B17 дәрумен өріктің дәнегі арқылы тұтынады. Мәселен, биыл біздің өлкемізде өріктер гүлдеді, бірақ түрлі зиянкес мен табиғаттың тосын мінезінен олар өнім берген жоқ, бірақ үсіктен аман қалғандары да бар. Дәмі тәтті емес шығар,
бірақ бейіл оның дәні B17 дәруменіне бай. Дегенмен адам жалғыз өзі, бір келі алма дәнін жеп уланып қалыпты дегенде естіп жүрмін. Я, B17 улану дәрегі де жоқ емес. Дұрысын айтсақ, сіз қанша жеміс жесеңіз, яғни күніне 2 алма жесеңіз, сол 2 дана жемістің дәнін ғана жеуіңіз қажет. Дәруменнің күндізгі нормасы осындай. Көптеген заттың адам ағзасына жағымды жағымсыз түсі болады. Сондықтан қарапайым адам сөздің шындығын қайдан іздейді? Шындық дәйекті болу керек. Және тексерілген ғалымдар тұсынан дәлелденген болуы шарт. Бүгінгі соңғы сұрағым. Ағзаға залалын тигізбеу үшін қандай тәсілді таңдаған жөн? Ең бастысы, неге мән беру қажет? Рұқсат етілген және рұқсат етілмеген емдеу тәсілдері бар. Адам арасындағы. Адамдар арасында қатерлі ісік ауруын емдеуде түрлі сөз таластар әлі жүріп жатыр. Бірі мына тәсілді қолданайық десе, екіншісі басқан айтады. Бірде бір ғылым кандидаты менімен бәстесіп қалды. Ол амигдалин дегендерге күмәнмен қарайды екен. Бірақ оңында айтып отырған сол амигдалин, бірақ оның дәрумені басқа шаталады. Дегенмен ол кандидат, ал мен доктормын. Әрине бұл сөздерім қалжың. Ең бастысы өзіңнің талғамыңа сенім арту қажет. Сондай-ақ, жүрегіңнің қалауыңа. Алма мен өріктің дәні бұлар адам ағзасына өте пайдалы заттар ғой. Оның мөлшермен тұтынса, ағзаға зиян тигізе қоймас. Бұл сәтте сіздің ағзаңызда тыныш, асқазаныңызда тыныш, және жүрегіңізде ештеңеге алаңдамас. Бұл сәтте сіздің онко ауруға шалдығуыңыз екі талай. Ғылым бір орында тұрмайды. Біз алдағы уақытта қатерлі ісік ауруының пайда болуымен оны емдеу жолдары жайлы тағы да айтатын боламыз. Ең бастысы, қай жеріңіз ауырмасын, дәрігерге дер кезінде көрініп, емдеу шараларын бастау қажет. Сонымен қатар, кез келген сырқаттың алдын алу үшін денсаулығыңызды күтіңіз. Алдағы бағдарламада сіздер йога мен ағзаны тазарту жолы жайлы және доктор Раевтың емдеу тәсілі туралы білетін боласыздар. Аман сау болыңыздар.